Мұхтар Мағауин. Архив хикаясы. Көшеде кездейсоқ ұшырастық. Бір қалада тұрсақ та көріспегелі жылдан асыпты. Сол қалпы. Былтырғы емес, алдыңғы жылғы емес. Бұдан 10 жыл бұрын біз аспирантурада оқыған кездегі қалпы. Маңдайын сындыра, көзге түсіре киген фетр шляпа. Иектей салқам оралған қара ала шарф. Күздік шолақ пальто. Тар балақ шалбар. Ұлтаны қалың тікте табан туфли. Қара бұлғары биялайын сол қолына немқұрайлы ұстаған. Мода жаңарады, жыл мезгілдері алмасады, бірақ Сембек үйреншікті қалпынан жазбайтын. Күзгі жаңбырда да, қысқы аязда да дәл осылай жүрер еді. Тек киім киісі ғана емес, түр толғасы, мінез құлқы, тіпті ақыл ой, таным, білім дәрежесі де мен көрген 10 жыл ішінде бір мысқал өзгерген жоқ. Ал ең алғаш танысқанда мен бұл жігіттің үлкен ғылыми атақ, зор болашақ күтіп тұрған ғажайып адам екеніне күмәнданбағам. Жасы 22-де тарих факультетін үздік бітіріп, ғылыми кеңестің шешімі бойынша аспирантураға қалдырылған. Орысша, қазақша бірдей, неміс, ағылшын тілдерін де тәп-тәуір біледі екен. Қазір парсы, араб тілдерін үйреніп жүрген көрінеді. Содан соң Қытай тіліне ауыз салмақ. Мен де 20-дан жаңа асқам. Мен де университетті үздік бітіргем. Мен де. Бір сөзбен айтқанда кеудем көрікті еді. Сонда да Сембектің өзімнен артықшылығын, оның шын ғылым адамы екенін көп ұзамай-ақ іштей мойындадым. Рас, мамандығымыз әртүрлі, оның үстіне тілге қабілет, ғылымға қабілетпен пара-пар нәрсе деуге болмайды. Мені таңырқатқан Сембектің алғырлығы емес, тереңдігі еді. Шетсіз, шексіз эрудициясы еді. Көп ұзамай ол отырған жерде өз пәнім филология төңірегінде сөз айтудан қалдым. Тек мен ғана емес, жатақханадағы бүкіл аспиранттар қауымы Сембекті пір тұтатын. Оның мезгілінен бұрын қорғайтынына, көбіміз әлі кандидаттықты тамамдай алмай жүргенде докторлықты дөңгелетіп тастайтынына ешкім шәк келтірмеген. Жастық шақ, адамның сезімге басы байлы кезі. Тез берілеміз, алаңсыз құлаймыз, қолма-қол айнаймыз, жеріп сырт айналамыз. 1 жыл өтті, 2 жыл өтті. Сембектің елден ерек туған данышпандығына күмән көбейді. 3-ші жыл орталанғанда бәріміз де оның жұпыны жан, тіпті көбімізден тұман толға екендігіне көзімізді жеткізгендей болдық. Соншама уақыт ішінде 2-ақ минимум тапсырды. Бірде-бір мақала жариялатқан жоқ. Тіпті диссертациясын әлі бастамапты да. Жалқауланды ма, ішкілікке салынды ма, серлік жолына түсті ме, жоқ. Күн-түн демей кітапханаларда, архивтерде отырады. 2 рет Қазанда, 1 реттен Москва, Ленинградта болып қайтты. Бәрібір түк шығара алмады. Ақыры тұрғылас жігіттердің көбі аспирантураны бітіре қорғамағандары жақындап, жұмыстары ыңғайланған соң академияға, жоғары оқу орындарына кетіп жатқанда, Сембек 3 минимумын өткізіп, аспирантураның теориялық курсын аяқтады деген бір жапырақ жадау куәлікпен орталық архивке қатардағы қызметкер болып орналасты. Екеуміз жахаттас дос болмағанмен, жақсы қатынасты едік. Ара-тұра көшеде кездесіп қалғанда бас изесі өте шықпай, қол алысып амандасатынбыз. Үй-жай, бала-шаға, жұмыс туралы сұрасатынбыз. Дәлірек айтсам тоқтайтын. Қол беріп амандасатын мен едім де, анау-мынауды сұрастыратын ол еді. Кісіні менсінбей ме, әлде байқамай ма, қарсы алдында тұрсаң да көрмейтін,
Алдымен өзің сәлемдессең ғана ұйқыдан шошып оянғандай қолыңды баса салатын. Әйеліңнің қызметін, бала-шағаңның саулығын, докторлығыңның жайын жауап алғандай тәптіштеп, түгендеп шығатын. Ал сен оған мұндай сауалдар беруге батпайсың. Әйелі жоқ, әйелі болмаған соң бала-шағасы да жоқ. Кандидаттық диссертация қорғамағандықтан әлі докторлығына кіріспеген. Бір кездескенде сұрайсың, екі кездескенде сұрайсың, үш кездескенде сұрайсың, ақыры қоясың. Жалғыз басты адаммен, бәрінен мақұрым қалған адаммен сөйлесу өте ауыр. Мақсатына жете алмаған, сәтсіздікке ұшыраған жандар шамшыл келеді. Егер ондай кісімен өмір жолын бірге бастаған болсаң тіпті қиын. Сөйлеспеу мүмкін емес. Ананы мынаны сұрамау тағы ыңғайсыз. Сен бірдеңеге жеттің, ол ештеңе шығара алмады. Мардымсып тұр деп қалуы мүмкін. Бұл таяқтың екінші басы. Бір жақсысы, сыралғы жанға көзің түскен бетте-ақ дәл қазір не жөнінде айту керек, неден сақтану қажет жазбай танисың. 10 жылдың ішінде мен де Сембекті танып үйренген едім. Қол алысып, көптен көріспегенімізді айтысып, амандық саулық сұрасып, аз тұрған соң мен алғашқы әсерімнің алдамшы екенін, Сембектің бойында үлкен өзгеріс барын байқадым. Ақ құба өңі бұрынғыдан да бозарыңқы. Ер адамға тән емес жұқа ерні қатқылданған тәрізді. Оң жақ ұртында кекесінді мысқыл ойнайды. Көзі жанарсызданып, мұрны қырлана түсіпті. Қалың қара қасының қақ ортасынан терең әжім, маңдайын қақ бөліге таяп барып жоғалатын жалғыз сызық пайда болыпты. Бұрынғы әдетінше өзі ешқашан көрмеген менің әйелімнің денсаулығы, әлі мектепке де бармаған балаларының қандай тілдерді үйреніп, қай салаға қарай бейімделіп жүргені туралы сұрастырған жоқ. Қолымды сүйектері тарам-тарам арық алақанына қос қолдай қысып ұстаған күйі бетіме қадала қарап үнсіз тұрып қалды. Бірдеңе айтқысы келгендей, мен тосын хабар күттім. Алайда Сембек ештеңе айтпады. Кенет менің бетіме қадалған өлі жанарынан оның көңілі әлде қайда, бөтен ел, бөтен планетада жүргенін, тіпті қарсы алдында кісі тұрғанын да ұмытқанын аңдадым. Сембек мені мысқылдағандай жұқа танауы қусырылып, әзәзіл күлкімен жымиды. Бірақ оның ойы әлі алыста еді. Денсаулығың қалай? Дедім бұдан әрі тұра беруге төзімім жетпей. Сембек селк ете түскенде менің өзім де шошып қалдым. Жүдеп кетіпсің, дедім қолымды темір қышқаштан босатып алуға тырысып. Сәмет ақсақал дүниеден көшті, деді ол. Сірә жақын туысы болу керек. Көңіл айттым. Туысым емес, деді Сембек. Сен оны білесің. Архив басқармасында істеген. Оң аяғын сылтып басатын кішкентай шал бар еді ғой. Сол. Мен білетін ем. Кісіге әманда көзін сығырайта, өз артықшылығын сезінген түрмен сынай қарайтын. Қағанақтай сары шал еді. Бірақ ол кісі қайтыс болғалы. Дұрыс айтасың, ақыры қолымды босатты. Арық адамның мұндай күшті болғанын көрсемші. Біз аспирантурада жүргенде, міне бүгін тура 7 жыл, 9 ай, 20 күн болды. Төбе құйқам шымырлап кетті Сембек. Қазақша айтқанда, оқу соғып, жүйке ауруына шалдығыпты деген сыбысты аспирантурада жүрген кезде-ақ естіген едім. Бұған сенбегенмен, көңілімде қашанда буылдыр күмән тұратын. Ол менен қорықты, деді Сембек. Жеңілетінін сезді. Сондықтан да ізін жасырды. Бірақ мен қазірдің өзінде онымен пара-пар еңбек еттім деп айта алам. Ал ол ұлы ғалым еді. Сонда да адымын ашырмадым. Ол кісінің қолы жетпеген жерлер көп, мен жетем оған. Білемісің қайда екенін? Стамбул университетінің кітапханасында, топ қапы сарайы.
сосын Британ музейінде. Бас изеп келіскен сыңай таныттым да кетуге беттедім. Кенет Сембек мені иығымнан ұстап тоқтатып, бетіме шүбәлі жүзбен қарады да, қарқылдап тұрып күлді. Құдай ақы, осы қазір сен мені не мас, не сандырақтап тұр деп ойлайсың. Бәлкім тіпті біреулердің мені жын соғыпты деген сөзіне де нанатын шығарсың. Мен олай емес деп сендіруге тырыстым. Кітапханаға бара жатқанымды, асығыс екенімді айттым. Көңілімде бөтен ой жоқ деп 2 мәрте қайталадым. Мейлі, деді күлкісі пышақ кескенде тиылған Сембек. Жұрт қалай ойласа да олай ойласын, маған бәрібір. Алайда сен менің ескі көз досымсың, сондықтан білуге тиіссің. Білуге тиіссің менің кім екенімді. Осы 10 жыл бойы не шаруамен айналысқанымды кітапханаңа дейін шығарып салайын. Менің әңгімем 5-10 минуттан аспайды. Аспирантураға жаңа түскен кезде қандай күшті болғанымды сен жақсы білесің, деп бастады Сембек өзінің хикаясын. Жұрттың бәрі менен үлкен іс күтті. Ғылым төріне жарқырап шығатыныма және көп ұзамай 2-3 жыл ішінде шығатыныма өзімде күмәнданғам жоқ. Оған білімім де, ақылым да, қажыр қайратым да жететін еді. Аспирантураға қабылданған соң жарты сағат өтпей архивте отырдым. Мен асықтым, қатты асықтым. Демалыс дегенді, ойын-сауық, кино, театр дегенді білмедім. Күніне 15-16 сағаттан жұмыс істедім. Және сен білесің, мен 1 сағатта басқа біреудің 5 сағат, 5 күн тіпті 5 ай істеуге тиісті жұмысын тындыра алатын едім. Архивті қопаруға кіріскен алғашқы күннен бастап өзімді бір адамның бақылауға алғанын аңғардым. Қандай іс, қандай тігінділерді ақтардым. Оның қай тұсын оқып, қай жерін көшіріп жатырмын, еш қайсысы да назарынан тысқары қалған жоқ. Жанары өшкен кәрі көзін сығырайтып, анадайдан бір сәт қана қарайды, немесе мойнында бұрмастан қасыңнан өте шығады. Әйткенмен мен оның қасқағым уақытта өзіне қажет мәліметті алып үлгеретініне күмәнданбайтынмын. Басына таңырқап ем, келе-келе қызық көрдім. Бірақ осы жаттанды көрініс күн сайын әлденеше рет қайталанып, айдан айға созылып бара жатқан соң ызалана бастадым. Аңдушымды алжастыру үшін, тек алжастыру үшін ғана емес, мазақ ету үшін мен не қылмады дейсің. Өзіме мүлде қажеті жоқ істерді алдырдым. 2-3 папканы қатарынан алдым да жайып қоятын болдым. Бірақ ол қашанда менің не іздеп отырғанымды, не қажетін, нені тапқанымды жазбай танитын. Архив жайын өзің білесің. Кейде өнімсіз тірлікпен әлденеше күн, тіпті ай бойы бос қармалануға тура келеді. Кейде бір-ақ күнде жылдық азық болар мол қазынаның үстінен түсесің. Міне, аңдушым сәтсіз күндері менің маңыма жуымаушы еді. Мүлде көрінбейтін. Ал бірдеңенің шеті шығатын сағаттарда о ғажап төңіректеп жүріп алатын. Мен өзіме жіпсіз байланған осы кішкентай сары шалдың көріпкелі барлығына сене бастадым. Жазға салым менің жолыма гүл бітті. Архивтен қазақ тарихына қатысты, әлі еш жерде басылмаған, ғылымға бергісіз аса құнды документ таптым. Қолма-қол баспасөз бетіне жарияланары, мені қалың қауымға танытары, даңқ әкелері күмәнсіз дүние еді. Ғылым жолына жаңа түскен барлық жас жігіттер сияқты, мен ол кезде тым атақ құмар едім, аса тәкаппар едім. Қалайда көзге шалынуға, қалайда алға шығуға ұмтылатынмын. Бағым көтерілуге, жұрттан озуға мүмкіндік беретін жаңа дүниелер табатыныма, ғылымда соны соқпақтар салатыныма сенімдедім. Сондықтан да өзім ашқан жаңалықты заңды сыбаға ретінде қабылдадым. Әйтпесе қуанышымда шек жоқты. Мұқият оқып шықтым. Фото көшірмесін алдым. Қажетті жерлерін тегіс қазіргі үлгімен қағазға түсірдім.
шағын анықтама мақала жаздым. Бәрі дайын болды. Міне, дәл осы кезде қыс бойы ізімді баққан сары шалмен бетпе-бет кездесуіме тура келді. Әбден етім үйренді ме, я қызық соңында отырып оған назар аударарлық шамам болмады ма? Соңғы күндері шалдың мені тым төңіректеп кеткенін, бірер рет тіпті жаныма кеп тұрып алғанын аңдағанмен жеткілікті мән бермеген едім. Әйтсе де, барлық шаруамды тамамдап, архивтен шыға бере, сары шалдың мені есік алдында күтіп тұрғанын көргенде таңырқадым. Бұған дейін ол ешқашан менімен тілге келіскен еместі, ешқашан жолымды тосқан емес. Мен оның қайда істейтінін, не кәсіппен айналысатынын да білмеймін. Қасынан өте бермек едім, шал «Ассаламуғалейкум» деп екі қолын бірдей созып ізетпен сәлемдесті. Бұрын жыл бойы күнде көрісіп жүргенде ешқашан амандаспағанбыз. Бүгін күнұзақ бір бөлмеде отырғанда бас изеспегеміз, күлкіледі. Сонда да ақсақалдың сәлемін алдым. Тіпті қысылып қалдым. Сәлем беру жолы жасы кіші менен еді. Сыр десте болмаса да көз таныс адам. 6 ай қыста бір рет иек көтеріп, амандық ишарат жасамаппын. Ақсақал мені ұялтқалы тұр екен деп ойладым. Солай болғаны жақсы еді, бірақ шал әңгімені бөтен тараптан бастады. Сіз соңғы аптада жақсы жұмыс істедіңіз, деді. Құттықтаймын, аса құнды документтің үстінен түстіңіз. Мен ештеңе де алмадым. Тек өзімнің алаңғасарлығыма, шалдың қасыма келе біреуіне ертерек тыйым салмағаныма өкіндім. Енді не істемексіз, деді шал. Жариялатасыз ба? Әрине, дедім де автобус аялдамасына қарай тұра жөнелдім. Шалдан қалайда тезірек құтылмақпын. Бірақ шал қиралаңдай жүгіріп қатарласты. Алды артымды орап жүргізбей қойды. Енді менің шын ызам келді. Ақсақал, не ақыңыз бар, айтыңыз, дедім. Алдымен тоқтаңыз, деді шал. Тоқтадым. Ал айтыңыз. Сосын маңымнан аулақ жүріңіз. Ғафу, деді шал ентігін баса алмай. Менімен бұлай сөйлесуге хақыңыз жоқ. Мен де сіз сияқты ғалым адаммын. Оның үстіне жасым үлкен. Сақал сыйлау деген қайда? Мен кешірім өтіндім. Тым асығыс екенімді айттым. Шал соңғы сөздеріме назар аударған жоқ. Қашып кетер дегендей тырнағы өскен, ұзын тап-таза боп-боз саусақтарының ұшымен омырауымнан ұстап алды да бетіме бетін тақап көзіме қадала қарады. Сіз мына иегімен менің қолымдағы портфелімді нұсқады. Документ туралы өзіңізден басқа ешкім білмейтініне сенімдісіз бе? Қолыңызды көкірегіңізге қойып айта аласыз ба? Осы жаңалықты алғаш ашып отырған мына дөдең деп. Мен ойланып қалдым. Аха, деді шал. Айта алмайсыз, өйткені бұл сізден бұрын да белгілі нәрсе. Қайда, қашан жарияланған, дедім мен. Ешқайда басылмағанына сенімдедім. Әйтсе де, май ішкендей жүрегім кілкіп қоя берді. Ешқайда ешқашан жарияланбаған, кенет көңілімде түйткіл пайда бола қалды. Сіз ғой алғаш ашқан. Дәл таптыңыз, деді шал масаттанып. Еңсесін жазып, екі қолын кеудесіне айқастырып, көкірегін кере тұрды. Астыңғы ернін жымқыра тістеніп алған. Екі езуінде сығырая қараған кішкентай қой көздерінде мысқыл ойнады. Түсінікті, дедім мен. Кешке таптыңыз. Сізді әуел баста столымның маңынан жүргізбеуім керек еді. Шашыңыздың ағын сыйладым. Шал басын шайқады. Қандай қызусыз. Бұл қазаққа хас мінез емес, бірақ мен сізді түсінем. Түсінгендіктен кешірем. Әйтсе де мына сөздеріңізді қайтып алуыңызға тура келер. Қателігіне өзіңіздің ақ көзіңе жетеді. Жүріңіз біздің үйге. Екі ойлы қалыпта сәл тұрдым да шалдың соңынан ердім. Ортақ кухнялы коммуналдық пәтерде жалғыз бөлмеде тұрады екен. Есікті ашқан бетте көзіме бірден түскен нәрсе табалдырықтан төрге дейін жайылған газет болатын. Жол кілем орнына төсепті.
5 қабат, 10 қабат, бәлки 20-30 қабат. Үстіңгісі ескергенде бетіне жаңасы жабыла берген сияқты. Әйтпесе, бәрін бірдей алмастырып отыру үшін күн сайын бірнеше килограмм газет сатып алу керек болар еді. Шынында да солай екен. Шал босағаға резеңке табанды киіз бәтеңкесін шешті де, пальтосының төс қалтасынан бүктеле ширатылған бір бума газет алып, еденге төсеуге кірісті. Есіктен терезеге дейін аралыққа ұзынынан жайылған 4 газет жетеді екен. Жоғарылатыңыз, деді маған, кілемін жаңартып болған соң. Аяқ киімімді босағаға тастап, төрге шыққан соң ғана жан-жағыма бажайлап қарадым. Терезе жақ бұрышта арқалығы сыммен шыңдалған жалғыз орындық, сыры көшкен кішкентай стол тұр. Оң жақ қабырғада жалғыз кісілік енсіз ұзын темір төсек. Қалған жердің бәрі еденнен төбеге дейін иін тіресе қойылған кітап сөрелері. Алайда мен бірде-бір сөренің ішінен кітап көре алмадым. Қабат-қабат мұқият қаланған папкалар. Жай қатырма тысты немесе шүберек көпті, көкшіл сұрғылт қоңыр қызыл иә түсі оңған, әбден тозған, қашаннан тұрғаны, қайдан шыққаны белгісіз үлкенді кішілі жуанды жіңішкелі папкалар. Шал мені үйіндегі жалғыз орындыққа отырғызды да есік жақтағы сөрелердің бірінен лидерин тысты жұқалтан көк папканы алып келді. Теріс қарап тұрып ашты да біраз ақтарып іздеген нәрсесін тапты. Міне кейіңіз. Дәл мен осыдан бір апта бұрын архивтен тапқан ғылымға әлі белгісіз документтің фото көшірмелері еді. 6 жапырақ қағаз. Соңғы 6 күн емес, тұтас 6 ай бойғы еңбегімнің нәтижесін мансұқ етті. Сіз жаңа менің ғалымдық қана емес, азаматтық намысыма да тиетін ауыр сөздер айттыңыз, деді шал. Соңғы апта бойы іс сіздің қолыңыздан шыққан жоқ. Қай уақытта көшірмесін алып үлгермекпін. Әйткенмен күмәндану орынды. Мен өзім сол архивтің қызметкерімін. Бұл мен үшін жаңалық еді. Шал өзім күнде баратын орталық архивте істейді де ойламағам. Сіздің қандай жаңалық ашқаныңызды біліп алып, арам ойымды жұмыс соңынан да жүзеге асыру ықтимал ғой. Бірақ сіз мына фотоқағаздарға қараңыз. Кешелі бүгінгіге ұқсамайды, сарғаюға айналған. Бұл да сөз емес. Мен әдейі ескі қағаздарды әзірлеп қоюы мүмкін. Көрдіңіз бе? Сіздің қалай ойлауға да хақыңыз бар. Бірақ жігітім, өзің де жақсы білесің архивтерде қандай тәртіп барын. Тексеріп көр. Сол папканы қашан кімдер ақтарды екен? Сен және мен. Осы екеуміз ғана. Бірақ сенің фамилияның тұсында 4-10 апрель 1963 жыл деген дата тұр. Ал менің фамилиямның тұсында қалай ойлайсың? Менің фамилиямның тұсына 7-25 март 1956 жыл деп жазылған. 7 жыл. Бұл жаңалықты мен сізден тура 7 жыл бұрын аштым. Әне, көрдіңіз бе? Жер болдым. Күйзелгенім соншалық не айтарымды білмедім. Тіпті манағы артық ауыз сөздерім үшін шалдан кешірім сұрау да ойыма келмепті. Неге мезгіліне жариялатпадыңыз, дедім бірталай үнсіз отырған соң, өзімнің жеңілгенімді мойындап. Уақытым болмады, деді фото көшірмелерді жиып алып, қайтадан папкаға салып жатқан шал. Қалай уақытыңыз болмады? 7 жыл бойы. Сондай маңызды дүние. Шырағым, деді шал мені мүсіркей арқамнан қағып. Менің сөзіме илан. Бұл түкке тұрмайтын нәрсе, түкке тұрмайтын. Құнсыз дегенім емес, құнды, аса маңызды документ. Бірақ Шекспир айтқандай, достым Горацио, бұл фәниде біздің ойымыз түгел түсімізге де кірмеген неше түрлі ғажайып сырлар бар. Ғылымда да солай. Әсіресе жаңа өркен жайған қазақ ғылымында. Теңіз тұрғанда тамшыға алдануға мұрша кәні. Яғни мына документ туралы мақала, зерттеу, тым құрыса анықтама жазған жоқсыз ба?
Жоқ, деді шал. Жалғыз ұлын бауырына қысқан балажан әкедей көк папканың кеудесіне баса құшақтап алған. Көңілімде үміт сәулесі пайда болды. Рас, бұл документті алғаш тапқан сізсіз, дедім мен. Бірақ жариялатқан жоқсыз. Дүниеде сондай нәрсе барын, оны бірінші боп ашқаныңызды өзіңізден басқа ешкім де білмейтін еді. Білмеген күйе 7 жыл өтті. Енді сол документті мен аштым. Сіздің көмегіңізсіз. Өз бетіммен. Рас па, хақым бар ма солай деп айтуға? Әлбетте, әлбетте. Үміт ұлғая түсті. Ал бұл дүниені жарыққа шығаруға сіздің уақытыңыз болмады. Пәленінше іс, пәлен санды тіркемеде сондай нәрсе жатқанын ғана білесіз. Ол туралы жазған ештеңеңіз жоқ. Қысылмаңыз, айтыңыз, деді шал. Айтсам, сіз жазбаған мақаланы мен жаздым. Толып жатқан пікір ұсындым. Нақты ғылыми байламдар жасадым. Мұның бәрі таза менің еңбегім. Шал қолын ербеңдетіп бірдеңе айтпақ болып еді, тыңдамадым. Менің еңбегім. Оған ешкімнің дауы жоқ. Әйтсе де, белгісіз документті алғаш ашқан сіз болғандықтан мен мынандай ұсыныс жасамақпын. Мына мен жазған мақаланы қарап шығыңыз. Толықтыратын жерлеріңіз болса көрейік. Өзгеріс енгізетін жерлеріңіз болса ақылдасайық. Бірақ алып қосар ештеңе жоқ деп ойлаймын. Мұқият оқып шықсаңыз болғаны. Содан соң қолыңызды қойыңыз. Сіз екеуміздің атымыздан жарияланады. Шал Мефистофель күлкімен мысқылдай жымиды. Мен әлдебір қастандық жасар деп қауіптенгендей, кеудесіне басып алған көк папканы сөредегі орнына апарып қойды да, шынысын сарт еткізіп жапты. Жоқ, қолын артына қайыра ұстап, наскешең жалаң аяғымен кілем газеттерді сытырлатып, есіктен төрге қарай ерсілі-қарсылы жүріп кетті. Жоқ. Неге, дедім мен орнымнан тұрып. Мен біреу жазған мақалаға қол қоя алмаймын. Онда алдымен өзіңіз жазыңыз. Сіздікі мен менікін қосып бір мақала жасайық. Менің уақытым жоқ, деді шал. Мен жазғым келмейді. Онда сау боп тұрыңыз, мен өз атымнан жариялатам. Сіздің хақыңыз жоқ, деді шал баж етіп. Жіңішке даусы ащы екен. Құлағымды жарып жібере жаздады. Неге? Алғаш ашқан менмін. Ал менмін деймін. Олай емес қой. Өзіңіз де көрдіңіз ғой. Көрдің ғой өзіңде. Шырағым-ау, көзің жетті ғой жаңа ғана. Мен аштым ғой. Қайда барып, кімге дәлелдей аласыз, дедім мен. Кім сенеді 7 жыл сақтап отырғаныңызға? Шал бірден басылды. Иығы қушиып, мойны салбырап кетті. Әп-сәтте шүйкедей боп қалды. Сіз ондай арамза іске барсаңыз, мен бөгет жасай алмас ем. Бірақ сіз... Шал тағы да өзінің шибеген арық саусақтарының ұшымен менің жағамнан ұстады. Сіз ақыл-ойға кемел, білімге жетік жассыз. Жағынып тұр деп ойламаңыз. Мен сізді 6 ай бойы бақыладым. Қыздан зият жігітсіз. Айтыңызшы, мені құрт құмырсқаша талап өтіп, мына дүниені өз атыңыздан ғана жариялату ғалымдық, адамдық арға сыя ма? Әрине, заң жүзінде сіздікі жөн. Ал мораль тұрғысынан алғанда ше. Шалдың сөзі жүйелі еді. Жаңа деректі өз бетіммен тапсам да, оны менен бұрын танып, біліп үлгерген ақсақалдың келісімінсіз жарыққа шығаруға арым бармас еді. Бірақ айтқан сөзден қайтпадым. Шалға 2 апта мерзім бердім. Мақала жазсын. Сонда жаңа табылған құнды документ екеуміздің атымыздан жарияланады. Жазбайды екен, жалғыз өзім шабам. Архив мекемесінің қызметкері Сәмет ақсақалмен мен осылай таныстым. Екеуміз азап арбасын сүйрейтін ортақ қамытқа осылай жегілдік. Жас кезінде адам қатал болады, рахымсыз болады. Сәмет онсыз да денсаулығы нашар, жүрегі әлсіз адам еді. Қазір ойлап отырсам, ауруының асқынуына, ажалынан бұрын өлуіне бас себепкер мен болыппын. Ішінде құнды деректер бар тәрізді көрінген бірнеше папканы қаншама рет заказ берсем де ала алмай қойғам. Түптеліп жатады, қалпына келтіріліп жатады, жөнделіп қайта тысталып жатады.
Әйтеуір менің алдыма келмейтін бір себебі болады. Сәмет Ақсақалдың осы архивте істейтінін білген соң көңілімде күмән туған. Маймөңкені қойып, тура бастыққа бардым. Папкалар тегіс орнында боп шықты. Сұраған адамға қажет нәрселерді осы уақытқа дейін тауып бермеген Сәмет Ақсақал сөгіс естіді. Мен шаң басқан жуан папкаларды құшақтап, залға аттандым. Енді Сәмет мені күн сайын жұмыс аяғында есік алдында күтіп тұруға айналды. Көрген сайын жүрегім мұздап кетеді, сенгім келмейді. Сенбеуге тағы реті жоқ, бірақ үйіне барудан бас тартқам. Тіпті оған бейсауат сөз айтқызбауға тырысам. Мақала жазылды ма? Сәмет иегі кемсеңдеп ештеңе айта алмайды. Дұрыс деймін мен. 3 күн уақытыңыз қалды. 3-4 күн өткен соң кешқұрым тағы да есік алдында ұшырасамыз. Бітіріп әкелдіңіз бе? Жарайды, енді 5 күн мұрсат берем. Сізді жақсы көргеннен емес, оған дейін өзімнің де қолым тимейді. Мен тағы да көп жаңа дүние таптым. Бұрынғы түк емес. 5 күннен соң кездесеміз. Енді 7 күн мәулет деймін. Сақалыңызды сыйлағаннан емес, қолым босамай жатыр. Бүгін тағы бірдеңелер таптым. Әлі қарап тұрыңыз, бұл басы ғана. Архивтеріңіздің астын үстіне түсірем. Мен енді жарты жыл отырған соң мұнда басқа жұрт қарайтын ештеңе қалмайды. Сау тұрыңыз, мақаланы ұмытпаңыз. Аямадым. Ақсақалдығына да, аурулығына да қарағам жоқ. Ол да мені оңдырмады. Күз түсе, диссертацияның материалын жинастырып біткен кезде қоярда қоймай үйіне шақырды. Белгісіздік жанымды жегідей жеп, өзімде шаққа жүргем. Бардым. Менде бар жаңа деректердің кейбірі алдымнан шығарына күмәнданбағам. Бірақ о керемет жыл бойы тірнектеп жинаған мүкәммәлімнен түк қалмады. Бәрі де Сәметте бар. Бәрі де Сәметке мағлұм боп шықты. Не таңырқарымды, не қапаланарымды білмедім. Миым ауырлап, бас сүйегім шытынап бара жатты. Есімнен адасқан жуық халде едім, сонда да беріскем жоқ. Өзімнің ескі өлеңімді айттым. Ол жаттанды, қайырмасын қайталады. Алайда ешқандай күмән болуы мүмкін еместі. Мен жеңілдім, ол жеңді. Әрине, диссертация жазуыма болатын еді. Алдыма ешкім кесек көлденең тұра алмайтын. Ғылымға белгісіз тың деректердің негізінде құралған еңбек маған қатардағы кандидаттардың қарапайым дипломын ғана емес, үлкен абырой, атақ әкелуге, докторлық диссертацияға, оның соңы ала өз аяғымен келер профессорлық, академиктік атаққа жол ашуға тиіс еді. Бірақ өзіне ғана аян деректерім тың емес. Жаңалық деп ұсынатын көлгөсір материалдың еш қайсы да соны емес. Бәрі де менен бұрын табылған, бәрі де менен бұрын біреу ашқан, көшіріп алған, фотоға, микрофильмге түсірген. Мұнымен келісу қиын еді. Әйткенмен амал қанша, ақиқат шындық солай болатын. Мен дүниенің бар қызығынан жерідім, өлгім келді. Шын өлгім келді. Бірақ сорыма қарай мен өзіме қатты сенетінмін. Ұлы адам екеніме, елден ерек туғаныма ешқашан күмәнданып көрмегем. Мен тағдырдың мазағына, өмірдің соққысына, дауылға, боранға, ештеңеге қарамастан ұлы істер тындыруға тиіс болатынмын. Иә, ұлы істер. Мен міндетті едім. Сондықтан өле алмадым. Өлі денемді сүйретіп, өмір сүре беруге мәжбүр болдым. Жаңа тақырып алдым, өте сәтті тақырып, күрделі мәселеге арналған. Қажетті материалдар Қазақстанның аулақ жерлерде, Россия Сыртқы істер министрлігінің, Ішкі істер коллегиясының архивтерінде, Мәскеу мен Ленинградтағы әртүрлі сырлы қоймаларда ғана жатуға тиіс. Мен тағы да қыс бойы жұмыс істедім. Аспирантураның 1 жылы сарсаңмен өткен. Бос жоғалтқан уақыттарымның орнын толтыру үшін күндіз түні бірдей табан тартпай отырдым. Материалдарды қорытуға, ойлануға уақыт жетпеді. Соңынан саралап алармын деп, қолыма ілінгенін шиге тізе бердім.
Жаз шыға деп демалып артыма қарасам, әртүрлі үзінділер, сілтемелер тіркелген қағаздар, фото көшірмелер, микрофильмдер үлкен екі шабадан бопты. Әлденеше кандидаттық диссертацияға жетер жүк. Арқалап алып Москва-Алматы пойызына отырдым. Пойыз Алматыға 3-4 сағат кешігіп, түн ортасына таман жетті. Такси ұстадым да шабадандарымды тиеген беті Сәмет ақсақалдың үйіне тарттым. Әлі жатпапты, яғни жатыр екен, әлі ұйықтамапты. Сырқат көрінді, соған қарамастан түрегеп киініп отырды. Көзі шүңірейіп, ұрты суала түскен. Бойы кенет ұзарып кеткендей. Сүйектері саудыраған тірі қаңқа. Көңілім көпті еді. Әйтсе де дәл осы жолы шалдың тырнағына ілінбейтініме сенгем. Бекер, алдамшы үміт екен. Мен тапқан жинақтаған материалдың барлығы да Сәмет ақсақалға белгілі болып шықты. Ана сөреден де суырып алады, мына сөреден де суырып алады. Фото көшірмелер, ксеро көшірмелер. Жер көкті басып кеткен көшірмелер. Рас, бәрі бірдей алдымнан шыққан жоқ. Алайда өзімде қалғаны маңызы кемірек, екінші қатардағы кәкір-шүкір нәрселер еді. Мен өзімді өзім ұстай алмадым. 30 ұлым бір күнде қазаға ұшырағандай еңіреп тұрып жыладым. Шал мені жұбатты. Қамықпаңыз дейді. Филателистер бір марқаның соңында өмір бойы жүреді. Өмір бойы қолға түсіре алмай кетеді. Өйткені марқа бөтен адамда. Сатып алу керек, айырбастап алу керек. Ал бізше, өзімізге өзіміз иеміз. Кім қағады біздің қолымызды. Бәрі өзіңізге байланысты. Қаншалық еңбек еткеніңізге байланысты. Біздің кәсіптің артықшылығы да осында. Содан соң мені бекіте түскісі келді ғой деймін. Күш бере сөйледі. Сіз өте талантты жігітсіз деді. Менің 7 жыл жасаған шаруамды айналасы 20 айдың ішінде дөңгелетіп тастадыңыз. Екпініңіз қатты. Мен өмір бойы тінтінектеумен жүрдім. Мына сөрелер 42 жылғы тынымсыз еңбектің жемісі. Ал сіз бұл қарқыныңызбен менің 40 жыл жасаған шаруамды 15-16 жылда тамамдайсыз. Асса 39 жасқа келеді екенсіз. Одан ары қаншама өмір бар. Әлі мені далада қалдырасыз. Ақиқаты сол, заман сіздікі. Тағы басқа да көп жылы сөз айтты. Сөзіне не пайда? Барыңды сыпырып алған соң. Бірақ Сәмет ақсақал ары таза, адамгершілігі зор кісі еді. Маған әуелгідей шарт қойған жоқ. Егер соншама сынға шыдай алмаймын деп қорықсаң, менен азатсың деді. Ойыннан шық. Ойыннан шық. Осының бәрін алғаш ашқан менмін. Егер соншама сынға шыдай алмаймын деп қорықсаң, менен азатсың деді. Ойыннан шық. Осының бәрін алғаш ашқан менмін де жариялай бер, қорғай бер, алдыңнан кесе көлденең тұрмаймын. Тұра алмайтындай еді. Қайталап айтайын, мораль мәселесін ұмыта салсақ, заң жүзінде әділдік менің жағымда еді. Бірақ мен бәрінен де бас тарттым. Бұл тақырыптың ешқандай қызығы қалған жоқ. Ғашық боп, қыз деп алған әйеліңнің бұрын әлдебір бұлапыт шалмен ашына болғанын білсең қайтерең. Кешір, дөрекі теңеуім үшін. Мен де сондай сезімде болдым. Бәрін тала кеттім де жаңа тақырып алдым. Аспирантураның 3-ші жылы, 3-ші тақырып, профессор қатты ренжіді. Ұрысты, үгіттеді. Қайыспадым. Мені жақсы көретін еді, марқұм. Сенетін еді маған. Ақыры ырқыма көнді. Мен профессорымның алдында қандай беделді болсам, профессор да ғылыми кеңестің алдында сондай беделдеді. Қояр да қоймай, жаңа тақырыбымды бекіттіріп берді. Араға 2 күн салмай Қазанға аттандым. Қазан түркі мәдениетіндегі қара шаңырақтың бірі. Қазан. Дертілі Қазан, мұңлы Қазан, нұрлы Қазан.
Ей, бауырым, не жоқ дейсің онда? Туырылып жатыр, сыңсып тұр. Күмп бері ортасына түстім де кеттім. Бұл жолы бұрынғыдай жалаң тақырып қуғам жоқ. Қармағыма ілінген соны тың дүниелердің бәрін жағаға шығарып теңдей бердім. Не керек, шалқар теңіздің тұнығынан еркін жүзіп сусындадым. Күз бойы, қыс бойы дүниені шайқадым. Алматыға ерте көктемде келдім. Шаруам тамамдалғандықтан емес. Жетекшіммен ақылдасу керек еді. Және жасыратын не бар? Сәмет ақсақалға кіріп шықпаппын. Тіпті ең басты шаруам осы. Бірақ мені үлкен сәтсіздік емес-ау, бақытсыздық күтіп тұр екен. Сәмет ақсақал дүние салыпты. Маған хат тастап кетіпті. Бір бет қағазға қиғаштай айдақтатып екі-ақ ауыз сөз жазған екен. Бәрі де менде бар. Бәрі бар. Мен сендім. Сәмет ақсақалды менің жыл бойы тырбанып жинаған дүниемнің бәрі барына күмәнданғам жоқ. Әйтсе де өз көзіңмен көргенге не жетсін. Марқұмның кітапханасы жөнінде сұрадым. Көршісі білетін боп шықты. Сәмет осыдан бірер квартал жерде тұратын ағайынына қалдырған екен. Ол өзіне қажетсіз болғандықтан комиссия магазиніне өткізіпті, яғни сөрелерді. Ал сөрелерге жиналған папкалар жайын анық білмеді. Осы үйден шыққан кезде сөрелер бос болатын еді. Сәмет ақсақал өзінен әл тайғанын аңдаған соң бірнеше күн бойы ескі қағаздарын өртеді, жыртты, суға ағызды, әйтеуір түгел жойды. Сізге хатты содан соң ғана жазды деді, сенбеске шарам жоқ. Бақталас адамнан құтылған соң менің бойым жеңілдейді де ойларсың. Жоқ, керісінше. Тірі жүргені жақсы еді. Енді мен бар тыныштықтан айырылдым. Өйткені ғылымға беймәлім не нәрсе тапсам да, оны менен бұрын Сәмет ақсақалдың ашқан-ашпағанын анықтай алмайтын едім. Қандай соны деректің үстіне түссем де, мұны мен аштым деп айта алмайтын едім. Менің өлгім келді. Соңғы 3 жылдың ішінде осымен екінші рет, бірақ үмітсіз шайтан. Менің болашақтан үмітім зор еді. Өлмедім. Өле алмадым. Сәмет ақсақал құраған дүниенің шегі бар есіме түсті. Тұтас бір халықтың тарихына, өнеріне, әдебиетіне қатысты барлық деректерді қандай данышпан болмасын бір адамның жинақтап түгесуі мүмкін емес. Мен де түгесе алмаспын. Бірақ Сәмет ақсақалдан қабілетімнің де артықтығы, мүмкіндігімнің де молдығы күмәнсіз еді. Өзі де мойындағандай, марқұмның 42 жыл тірнектеп терген мүлкін менің 15-20 жыл ішінде жинақтап бітіретінім ақиқат. Мен дүниеден баз кешіп, осы жауапты істің соңына түстім. Сендер үйлендіңдер. Пәлен бөлмелі жаңа пәтер алып, түтін түтеттіңдер. Бала-шағалы болдыңдар. Менде соның бірі жоқ. Сендер тегіс кандидат атандыңдар. Алдың докторлыққа аяқ асты, менде ешқандай ғылыми дәреже жоқ. Бірақ мен бәріңнен бақыттымын. Бәріңнен жоғарымын. Сендер алдамшы атақ соңында жүргенде мен үлкен шаруа тындырдым. Қыруар қазына бар менде. Міне, ғылым қуғаныма небәрі 10 жыл өтіпті. Қаншама материал жинақталды. 5-6 емес, 3-4 жылда, енді 3-4 жылда менің дүнием көлем жағынан Сәмет ақсақал 42 жыл жинаған дүниемен пара-пар болады. Сан жағынан. Ал сапа жағынан одан әлде қайда асып түседі. Бірақ мен сонымен ғана тоқталмаймын, ары кетем. Өйткені әлі қаншама құпия сыр бар ашылмаған. Қаншама қазына, баға жетпес қаншама қазына жатыр жер жүзінің архивтерінде. Ей шіркін, Стамбул мен Лондонда бір жылдан отырар ма еді. Орталық кітапхананың алдына жеткен екенбіз. Сембек те әңгімесін тамамдағандай. Мен түршігіп кеткен едім. Не ойларымды білмедім, не айтарымды білмедім. Мұның бәрі жақсы, дедім ақыры. Бірақ неге жарыққа шығармайсың, неге жазбайсың? Ойбой, бауырым, оған уақыт қайда, деді Сембек. Мен материал жинақтау үстіндемін. Межелеген шегіме тақап қалды. Енді 7-8 жыл,
ұзаса 10 жыл отыру керек. Сосын қолға алам. Мен бұл жауапқа қанағаттанбадым. Сонда сенің іздеп жатқаның қандай нәрселер? Тапқан дүниелерінің ішінде не бар? Бәрі бар, деді Сембек. Қазір өзімнің кім екенімді өзім де білмеймін. Сірә тарихшы болуым керек. Оның үстіне мен әдебиетшімін, өнер зерттеушісімін, фольклористпін, этнографпын. Өйткені менде бәрі бар. Не бар? Досы мені мазақ етіп тұр деп ойлай бастаған ем. Жазған анау-мынауларыңды мұқият оқып жүрем. Әрнеден аз-маз мағлұматың бар жігітсің, деді досым. Ал білсең айтшы. 16 ғасырдың бас кезінде орыс мемлекеті мен қазақ хандығы арасында қандай байланыс болды? Қасымхан тұсында қазақ елі мен Москва арасында дипломатиялық қатынас орнаған, дедім мен. Бірақ қандай дәрежеде және қалай болғанын айту мүмкін емес. Іс қағаздары түгел өртеніп кеткен. 1812 жылғы Москвадағы өрт кезінде Игорь жорығы туралы жырдың түп нұсқасымен бірге дедім мен, деді досым мырс етіп. Самолеттер жоқ, қазіргі артиллерия жоқ. Эвакуацияның қалай жүргенін, қаланы кім өртегенін және қашан өртегенін тағы білесің. Яғни ондай маңызды қағаздардың жойылып кетуі мүмкін емес еді. Немене? Сен таптың ба? Дедім мен. Бұл қатынас қағаздардың саны өте көп еді және бәрі де қазақ тілінде жазылған болатын, деді Сембек менің сөзіме тура жауап бермей. Азаматтық тарихымыз үшін ғана емес, жалпы мәдениетіміз үшін қаншалық маңызды барын өзің де түсінерсің. Қайда екен? Сен шын таптың ба? Дедім мен дегбірсізденіп. Борис Годунов патша тұсында Рязань облысындағы Қасым қаласын билеген қазақ сұлтаны Ораз Мұхаммед оңдан ұлы жайынан хабардар шығарсың, деді Сембек менің сұрағымды мүлде естімегендей, сөзін одан ары сабақтап. Ал ол Ораз Мұхаммедтің бай кітапханасы болғанын, ол кітапханаға араб, парсы, түркі ғалымдарының ғана емес, орыс жылнамашыларының да кітаптары жинақталғанын білемісің? Қайда сол кітапхана? 18 ғасырда Абылай ханның тапсырмасы бойынша қазақ тарихы жазылды. Қайда сол тарих? Сембек осындай риторикалық сұраулармен мені мүлде тұралатып тастады. Қарсы сауалдарымның еш қайсысына жауап қайырмады. Жарайды, деді ақыры қашуға айналып. Бос мылжыңдап уақытыңды алдым білем. Гудбай. Бірақ мен ақымақ боп қалғым келмеді, жібермедім. Сонымен қатар тура сауал қоюдың да пайдасыздығын аңдаған едім. Қиялап кеп басқа жақтан сыр тартпақ болдым. Қайда істеп жүрсің? Бұрынғы жерде, деді Сембек есінеп. Басым әбден шатысып кеткен екен. Сембектің бұрынғы жері қайсы екен есіме түсіре алмадым. Жүдеп кетіпсің, дедім басқа сөз таба алмай. Демалу керек. Шаршағаннан емес, деді Сембек. Көңіл сүйген жұмыстан кісі шаршамайды. Шаршағаннан емес. Жан-жағына қарап алды да, менің бір жас жігітті білмейтінімді сұрады. Білетін едім. Кейінгі кезде баспасөз бетінде қазақ фольклоры туралы бірнеше жақсы мақала жариялатты. Жаңылмасам, әлдебір ескі қаһармандық жырдың бұрын ғылымға белгісіз әрі көне, әрі көркем жаңа бір нұсқасын таптау деймін. Нашар жігіт екен, деді Сембек. Мен оны үйге шақырып апардым, көрсеттім, ескерттім. Оның хақысы жоқ еді. Ешқандай моралдық хақысы жоқ еді. Бірақ қазіргі жастар тым дөкір, ай-шайға қарамайды, ұялмайды. Жариялатты да жіберді. Қазір күнде архивке келеді. Мен бақылап қарап жүрмін. Оның таптым деп жатқан нәрселері тегіс менде бар. Бәрі де менде бар. Тағы да ескерттім, тағы да айттым. Арсыз екен, тыңдамайды. Осы арада ғана ойыма келіп тұр. Мен саған бір өтініш жасайын. Ескі доспыз. Ол бала әлі қорғаған жоқ. Бірақ жұмысы дайын, созуға болмайды. Қатты өтінем. Сенің ғылыми атағың бар. Именеді. Барсаң сөйлессең қайтеді, бәлки ақылына келтірерсің. Соның бәрін алға шашқан мен ғой. Әділдік қайда? Адалдық қайда? Не айтарымды білмедім. Бір есептен Сембектің сөзінде қисын бар. Екінші тұрғыдан алып қарағанда жас жігіттікі де дұрыс. Ақыры бұл іске араласа алмайтынымды айттым.
Әлде опасыз санап, шын ызаланды ма, әлде ұялас көрді ме, Сембек мені тарпа бас салды. Сендер, бәрің бір қалыптан шыққан шикі кірпішсіңдер, деді. Бәріңде ғылымның иісі мұрындарыңа бармайтын надансыңдар. Ештеңе білмейсіңдер. Аяқтарының астында жатқанды көрмейсіңдер. Сөйте тұра ғылыми атақ аласыңдар. Атақ алған соң да дір-дір етіп тұрғандарың. Тегіс су жүрексіңдер. Менің атағым жоқ. Сонда да ештеңеден қорықпаймын. Өйткені мен өзіме сенем. Өз құнымды білем. Мен турасын айтатын адаммын. Мына сен доктор болғалы жүрсің. Жалтармай-ақ қой. Жұрт айтады, дақпырт сөздің өтірік болғанын көрген емеспін. Басқа мақсат, басқа тірлік жоқ сенде. Докторлық. Ал татимысың сол атаққа? Осыны ойладың ба? Татимысың? Сен білемісің? Осыдан соң шынында да мен білмейтін ұзақ тізім кетті. Тыңда, дедім Сембек алқынып барып тоқтаған кезде құшақтау арқасынан қағып. Сен жас. Қалай ойлайсың, деді Сембек. Ана баланыкі дұрыс емес қой. Сембек, дедім. Мен сені түсінем, бірақ сен бір нәрсені ұқпайсың. Осының бәрі не үшін? Мақсат не? 90 мың жылқы айдап, бір бүтін шапан кимеген Қарабайдан қанша айырмаң бар? Қарабайды кешіруге болады, өз малы. Ал сенің қоймаға тығып отырған дүниелерің кімнің малы? Сыртқа, жарық әлемге шығармай ұстап отыруға хақың бар ма? Қазақ атаңның қазынасы, ал сен алтын қақпаға қара құлып салған қылмыскерсің. Өйткені ғылым филателия емес. Сембек мен айтқан аксиомаларға назар аударған жоқ. Баланыкі дұрыс емес, деді бар болғаны. Дұрыс, дедім мен. Сен өзің жинақтаған дүниелеріңді қашан отқа жағады, қашан жыртып суға ағызады деп күтіп отыру керек пе? Дұрыс оныкі. Екеуміздің 10 жылға созылған достығымыздың тамыры дәл осы арада үзілді. Мұны Сембектің жүзінен оқып білдім. Бірақ оған тағы бірнеше ауыз сөз айтуды өзіме борыш санадым. Тапқан документтерін, ашқан жинақтарын жариялауы керегін, кейбір дүниелерді бастыру үшін тіпті мақала жазып әуреленудің қажетсіздігін, 2-3 сөйлемнен тұратын анықтаманың өзінің жететінін, ғалымдық ар, халық алдындағы борыш, тағы басқа жоғары материалдар турасында айттым. Қойшы, қыза-қыза талай жерге бардым, бірақ Сембек илікпеді. Маған көңілі қалғанын жасырмады. Содан соң мен де сабама түстім. Суық айырылыстық. Арада бірнеше күн өтті. Мен көп ойландым. Басында Сембек айтқан сөзге теріс нанып ем. Алғашқы әсер көмескілене келе, осының бәрі бос сандырақ деген пікірге тоқтадым. Ұйқым түзелді, асқа тәбетім де жақсарды. Бұрынғы адам қалпыма келдім. Тіпті өзімді абдыратқан әңгімені де 42 жыл архивте отырып, қыруар жаңалық ашқан, ақыры 42 жол еңбек жазбай, өлер алдында бар қазынасын харап еткен кішкентай сары шал Сәметті де, оның ісін алға бастырушы мұрагері, өзімнің ескі досым, табиғат берген дарынын далаға шашып жүрген Сембекті де ұмытуға айналдым. Өзімді қатты толқытқан хикая, жас кезімде әжем айтқан ертегі іспеттес болып қалды. Бірақ кеше, яғни алдыңғы күні кешке таман мұның бәрі өзімді алдау екеніне көзім жетті. Жуан портфелімді арқалап, архивтен жаңа шыққан бетім еді. Сайтандай сап ете түсті. Сәмет емес әрине, Сембек. Аңдамай, өте бермек әрекетім сәтсіздікке ұшырады. Дауыстап, атымды атап тоқтатып алды. Шаруасына амандық, саулықсыз бірден кірісті. Мен білем, деді. Сен үлкен еңбек жазғалы жатырсың, материал жинап біттің. Соңғы аптадағы, әсіресе бүгін түстен кейін жұмысың аса сәтті болды. Бірақ масаттануға әлі ерте. Мұның бәрі баяғыда ашылған, белгілі нәрселер. Менде бәрі де бар. Сенбейсің бе? Өз көзіңмен көр. Жүр біздің үйге. Миым айналып бара жатты. Сонда да Әзәзілдің жетегіне ермедім. Аспанмен ұштым да, жермен жүрдім де, білмеймін, әйтеуір үйге жеткенде әйелім шошып кетті. Құдайға шүкір, шалық шалған жоқ, дертке ұшырағам жоқ. Бірақ осы көргенім, осы естігенім ішіме сыймай бара жатты. Сыртқа шығармасам бырс етіп жарылып кететінімді сездім. Ақыры әлденеше рет
бастырғылып әлденеше рет оянып, мыж-мыж болып ұйқыдан тұрған соң 3 шынаяқ қою шай іштім де стол басына кеп отырдым. Күнұзақ шимайлай, түні бойы көшіріп, 24 сағат ішінде осы әңгімені жазып шықтым. Әйелім мәшіңкеге басты. Балам оқып қатесін тексеріп берді. Қалайда бүгін жұмыс аяғына дейін үлгеруге тырысып, редакцияға қарай жүгірдім. Жолда келе жатып мынадай ой түсті. Әңгіме жаздың, хош. Әйтіп-бүйтіп бастырарсың, жөн-ақ. Ал 5 жыл бойы жиналған бір сандық материалды қайтеміз? Ғылымды не істейміз? Ақыры редакцияның есігінен аттай бере ойдың ұшығына жеттім. Ғылымды қоямыз. Профессорлық атақтан жерінгеннен емес, қиындықтан қашқаннан емес, сенбектен қорыққаннан, оның өзінен емес, кебінен, сол кепті киюден қорыққаннан. Тамам. 1973 жыл.